Мен 1941 жылы маусым айының 11 күні 7-ші сынып бітірдім. Сол күні біздің жиналысымыз болып, бізге 7-ші сынып бітірген куәлік тапсырды. Ақжар орталау мектебі, о кездегі Барашилов ауданы, Қарағанды облысы. Бұл маусымның 11 күні. Енді қағазды куәлікті қолға алғаннан кейін бос қалдық ауылда. Мен сонда 41 жылы 13-ке әлі толғаным жоқ, өйткені сентябрьде туғанмын. Үйін айында 11 күні біттік дедім ғой. Сосын Қарағандыға келдім. Қарағандыда туыстар болатын. Сол туыстардың үйінде қонақтап балалармен ойнап жүрдік. Содан бір күні үйінің 21 күні тура біз көрші балалар көп ойнап таңғы 4-те жаттық. 4-те жатып келіп шаршап ұйықтап қалыппыз. Таңертең 12-де тұрсақ біздің Қарағандының ескі қала дейді. Содан бір шақырымға жуық жерде вокзал болатын, теміржол вокзалы. Сол орта халыққа толып кеткен. Көшеде репродуктор сөйлеп тұр. Соғыс басталды. Осылай немістер күтпеген жерден жарияламай шекараға басып кірді. Соған жалпы әскерге шақырып жүріп жатыр. Содағы бір шақырымға жетер жетпес алаң неше түрлі адамға толып кеткен. Оның ішінде алғашқы қатарда бір топ адам тұр. Әгі бес шыбы мешок дейді ғой, қапшық. Біреуінің қолтығында, біреуінің иығына асып алған, біреуі мойнына киіп алған. Сөйтіп алғашқы екі қатар сондай адамдар тұр екен. Артында соларға жабысып балалары, әйелдері, әке шешелері жылап шықтап жаңағы бірінші партияны пойызға мінгізейін деп тұр екен. Сосын түсіндік соғыс басталғанын. Содан жаңағы кісілерді пойызға мінгізгеннен кейін біраз жер жүгіріп шығарып салдық та енді қайттық. 1941 жылғы 22-ші үйін мен үшін осылай басталды. Сосын ауылға келдім. Ауылға келгеннен кейін мектептегі бірге бітірген балалар бәрі колхоздың жұмысына алыныпты. Жанасылы Біләл деген басқармамыз болатын. Сол кісі бәрімізді қайтадан жинап алып тағы ал балалар әкелерің, ағаларың әскерге алынды. Көп жұмыс қазір қол күшінсіз қалды. Сендер бүгіннен бастап осы жұмысқа кірісесіңдер. Мен ең кішісі Нәжігім мен болдым да мен сен арам шөпші тұлуға барасың деді. Сөйтіп солардың жұмысының бәрі әйелдердің балалардың мойнында қалды. Таңертең бригадир келіп бөлет, бүгін сен анда барасың, мында барасың. Сосын соны орындайсың, оғыс айтқаннан кейін басқа жұмысы. Тәртіп деген темірдей. Ешкім қарсы іштен айтпайды, бір адам қарсы сөз айтпайды, үндемей. Сонда күні бойы ішетінің үйден бір түн нан алып шығасың, бір шөлмек сүт не айран. Сөйтіп 44-ші жылға дейін ауылда жұмыс істедік. Киім жоқ. Баяғы мектептегі оқыған көйлек шалбар бәрі жырым жырым болып жыртылып бітті. Сосын мен әкем айттым, мынау аштан өлетін болды ғой. Киім жоқ, енді не істейміз? Мен Қарағандыға барайын, бір жұмысқа сұрайын. Қала ғой, сосын өліп қаласың ғой. Онда не бір қарындасы тұратын, оның өз әрің осы. Қалай болады? Сосын енді мен бара көрейін. Бардым, жүрдім, жастың деп ешбір жұмыс қалмайды. Сосын жаңағы әкемнің қарындасының баласы шақсыда істейтін начальник учаскеге, Балтабек Секен деген. Солай, сен сөзді қой, сен мені өмірге шақтыға түс. Бір келе нан карточка, 4 келе макарон айына, болмаса 4 келе тары ақталған аласың. Сосын жұмысыма қарай
көрөмүз. Энди ана 16 шахтур бардан нормал орундалатын. Бир шахтурга күнүнө 25 тонна көмүр салуу керек. Сөйтүп 44 жылга дейин иштеп жүрдүк. Энди 45 жылы жеңиштик көрдүк. Таңертең наряд алууга келдик. Наряд дейт осындай бөлмөдө отурмуз. Бир кезде Николаев кирип кетти начальник шахта. Касында парторг бар, бир колун айрылып келген фронтовик болотун. Начальник участка наконечник сол жүргүзүп отурган жилиста. Сосун токсоңуздар маңызды кабар бар деди. Сосун жаңы Николаевка сөз берди. Николаев сосун шахтерди куттады, товарищи шахтеры. Поздравляю вас с победой. Сегодня немцы капитулировали, акт подписан, мы победили. Был тура 9 май, 45 жылға. Сосын Шолақ деген қар шахтер болатын. Вот. Как вы сказали, мы победили, победа. Победа. Ну что делать? Ну, сегодня двойную норму беру керек. Деді начальник шахты. В честь победы надо двойную норму делать в ответ. Наш подарок. Что ты болтаешь, дядя Шолох Ахсахал? Сегодня день победы. Мы без выходных, без ничего, сколько лет работали. А один день нам не можешь дать? Я не пойду, деп. Шахтерский лампсы на жерге баган. Шахтерский лампсы. Шуду балты жерге бір қойт. Я пошел, деп кетті. Сосын жағы іштіңе дейілмей қалды. Начальник шақсы парторгта. Анау кісі кеткеннен кейін артынан басқалар шахтерс қылам жолдан жерге бір-бір қойып бәрін етті. Сөйтіп десятник екеуміз ғана қалдық. Екеуміз десейміз. Мен мына лабын тастап шыға алмаймын. Мен начальник сменамын. Сен қайта бер. Сөйтіп ол ана лабының техниканы көруге кетті де мен шығып кеттім. Сөйтіп ескі қала Қарағандының өлдің барында сол базарға жиналады. Барлық жаңалық жиналыс анау мынау басқосу сонда болады. Центр күлтірдіңіз бе? Соған келсем бірін бірі құшақтаған, айғайлаған, жылаған еркек әйел қолдарында бір бір бөтелке арақ тіпті біреулер бедірімен әкеп сатып жүр. Екі-үш күннен кейін әкей келді. Әке, шырағым соғыс біткенде елге қайт. Мен айтып мен түскеніме көп болған жоқ қой мен енді әлі мынау ақшасы бар наны бар жүре тұрайын. Сөйтіп күзге дейін жүрдім. Күзді күні сосын шахтаның жұмысы ауыр. Шахтерский калош береді. Ревматизмі баяғым ісіп кетті. Бір рет больницаға жатқыздым. Сосын арыз бердім. Баяғы шахты босатыңыз деп.